Біздің көпшілігіміз үшін тұмау мен вирустық аурулардың алғашқы өршуі кезеңінде бізді вирустар мен бактериялардан қорғайтын ғажайып дәрі-дәрмектерді алу үшін дәріханаға жүгіріп кету әдетке айналғандай. Дәріханаларда иммуномодуляторлар, иммуностимуляторлар, адаптогендер және де корректорлар сияқты көптеген дәрі-дәрмектер сатылады. Бірақ бұл препараттар қаншалықты тиімді? Өйткені химиялық заттардың әрқашан жанама әсерлері бар. Ғұламалар айтқандай, біз дәрімен біреуін емдесек, екіншісіне зиян тигізіп жатамыз. Жұқпалы вирустық инфекциялардың өршуі кезінде көптеген аурулардан қалай қорғануға болады? Иммунитет дегеніміз не? Ағзаның қорғанысын табиғи халықтық әдістермен нығайтуға бола ма? Арнаны ауыстырмаңыздар. Осы сұрақтардың барлығына жауап алу үшін бейнені міндетті түрде соңына дейін қараңыздар. Ал бейненің соңында біз сіздермен иммундық жүйені тиімді күшейтетін халықтық рецепттермен бөлісетін боламыз. Көптеген аурулардан бірден қорғануға бола ма деген сұраққа мүмкін деп жауап беруге болады. Өйткені табиғат біздің денсаулығымыз үшін керемет сыйлықтар берді. Олар бір-бірімен дұрыс үйлескенде біздің иммунитетіміздің ең күшті табиғи стимуляторына айналады. Ал мұндай кезеңде күшті иммунитеті бар адамдар сирек ауырады және тезірек қалпына келеді. Ол үшін жиі иммунитетті нығайту және дененің барлық вирустардан, инфекциялардан және бактериялардан қорғаныс тосқауылын жасау қажет екенін көрсетеді. Бірақ табиғи иммуностимуляторлар туралы айтпас бұрын иммунитеттің не екені жайлы және оның қалай жұмыс істейтінін қарастыра кетейік. Біздің иммунитетіміз қалай жұмыс істейді? Иммунитет бұл денені вирустардан, бактериялардан және басқа қоздырғыштардан қорғайтын, және істен шыққан немесе ескірген өз жасушаларының жойылуын бақылайтын ерекше жүйе болып табылады. Иммунитет негізгі органдар мен жүйелердегі инфекцияларды және ақауларды неғұрлым жақсы тани алса, соғұрлым бұл жағымсыз салдарға қарсы тұру механизмдері тезірек іске қосылады. Бұндағы иммунитеттің міндеті шақырылмаған қонақтарды жою, содан кейін дененің күшін қалпына келтіру. Әлсіреген кезде адам жиі ауырады және ұзақ уақыт қалпына келеді. Көптеген аурулардың алдын алу үшін иммундық жүйені үнемі күшейтіп отыру керек. Дәрі-дәрмектерден басқа мұны істеудің көптеген халықтық әдістері де бар. Иммунитетке арналған өнімдерді денсаулыққа қатысты проблемалар туындағанға дейін қолданған жөн. Егер әл-ауқат нашарласа, олар ауруды жеңілдетуге және аяққа тез тұруға көмектеседі. Бал, лимон, сарымсақ және пияз вирустар және микробтармен ең негізгі күресушілер және дәрумендердің нақты қоймалары болып табылады. Сонымен қатар иммунитетті нығайтуға көмектесетін басқа да өнімдер бар. Ал олардың көпшілігі әр үйде оңай табылады. Иммунитетті нығайтуға арналған халықтық рецепттер. Біз сізге үйде дайындауға болатын иммунитетті көтерудің 10 қарапайым және тиімді халықтық әдістерін ұсынатын боламыз. Олар инфекцияларды жоюға ғана емес, сонымен қатар ағзаға кері әсерін тигізбестен жұмыс жасайды. Мұның бәрі оларды көбінесе дисбактериоз тудырып, иммунитетті әлсірететін фармацевтикалық антибиотиктерден түбегейлі ажыратады. Бал, сарымсақ және сірке суының қоспасы. Бұл өнімдер бактериялар, вирустар және тіпті саңырауқұлақтарды жойып жіберетін ең күшті антисептиктер болып табылады. Бұл қоспа иммундық жасушаларды жандандырады, паразиттерге қарсы тиімді, теріні саңырауқұлақ түзілімдерінен қорғайды, зиянды холестерин деңгейін төмендетеді, тамырларды тазартады және қысымды қалыпқа келтіреді. Сонымен қатар жүректің бұзылуында да тиімді болып келеді. Рецепт. Сізге бір кесе алма сірке суы, бірдей мөлшерде бал және 10 түйір сарымсақ қажет. Сарымсақты тазалап, ұсақтамай оны бал мен сірке суымен араластырыңыз. Қоспаны банкаға жауып тоңазытқышта сақтаңыз. Бұл қоспаны күнделікті аш қарынға 2 ас қасықтан қабылдауға болады. Сонымен қатар артынша таза суды ішуге болады. Бірақ өнімді қабылдағаннан кейін кем дегенде 15 минут тамақ жеуге болмайды. Осылайша бір аптадан кейін иммунитеттің біраз көтерілгенін байқайсыз. Ал күн суытқан соң жұқпалы аурулар кезеңі басталғанда, бұл өнім сізді көптеген аурулардан құтқара алады. Алайда асқазан ішек жолдарының аурулары бар адамдар, атап айтқанда гастрит және ойық жара аурулары кезінде мұндай қоспаны қолдануға болмайды. Екінші, витаминді компот. Құрғақ жалбыз, мелиса, иван шайы мен каштан гүлдерін тең пропорцияда араластырыңыз. Содан кейін 5 ас қасық қоспаны 1 литр қайнаған сумен құйыңыз және бірнеше минут баяу отта ұстаңыз. Тұндыру үшін 2 сағатқа қалдырыңыз. Содан кейін сүзгіден өткізіп, қайнатпаға кез келген жидек немесе жеміс компотының 2 литрін қосыңыз. Сонымен қатар дәміне қарай бал қосуға болады. Осылайша күні бойы жарты литрге дейін дайын витаминді компотты ішіп отырыңыз. Үшінші, шырша хвоясынан жасалған сусын.
2 ас қасық хвояны сумен шайыңыз. 400 мл қайнаған су құйып 20 минут қайнатыңыз. Содан кейін оны шамамен 30 минут тұндырыңыз және сүзіп алыңыз. Жалпы күніне 2 стакан сусыннан ішіп отырыңыз. Қаласаңыз бал немесе қантты қосуға болады. 4-ші, лимон мен бал қосылған облепиха тұнбасы. 3 ас қасық жидекті ұнтақтаңыз. 1 литр қайнаған су құйып, шамамен жарты сағат қайнатыңыз. Содан кейін тұнбаны сүзіп, 2 шай қасық бал және лимон тілімін қосыңыз. Күніне 1 кружкадан сусынды ішіп отырыңыз. Сонда сіз өзіңізді әлде қайда сергек сезінесіз. 5-ші, калина мен итмұрын тұнбасы. Итмұрын, калина, шалфей және мелиссаны тең бөліктерге араластырыңыз. 2,5 ас қасық құрғақ қоспаны термосқа салып жарты литр қайнаған су құйыңыз. Термоста 2 сағатқа қалдырыңыз. Салқындатыңыз және сүзіңіз. Қолданар алдында 1 стакан тұнбаға 2 тамшы облепиха майын қосыңыз. Бұл өнімді күніне 2 реттен ішіп отырыңыз. Әсіресе маусымдық вирустық аурулар кезінде қабылдау ұсынылады. 6-шы, алма мен грек жаңғақтарының пайдалы қоспасы. 100 грамм алма мен жаңғақ алыңыз. Алманы үккіштен өткізіп, жаңғақтарды ет тартқышпен немесе кофе тартқышпен ұнтақтаңыз. Алманы жаңғақтармен араластырып, қоспаға 2 лимонның шырынын сығыңыз. 1 ас қасық бал қосыңыз. Дайын өнімді күніне 2-3 рет тамақтанар алдында жеп отырыңыз. 7-ші, зімбір, қалампыр және лавр жапырақтарынан жасалған қайнатпа. 300 мл суды қайнатыңыз. 5-6 дана лавр жапырағын, зімбір тамырының кішкене туралған бөлігі, 5 қалампыр бүршігін қосыңыз және баяу отта тағы да 5 минут қайнатыңыз. Содан кейін қайнатпаны 4 сағат термоста тұндырыңыз. Дайын өнімге 1 лимон шырынын және табиғи балды дәміне қарай қосыңыз. Бұндай қайнатпаны 1 ай бойы 1 стаканнан астан кейін күніне 2 рет жылы түрінде қабылдап отырыңыз. 8-ші, бал қосылған желкек. Желкектің таза және құрғақ тамырларын блендерда немесе ет татқыштың көмегімен ұнтақтаңыз. Қоспаның бетін жапқанша қайнаған су құйып, оны бірнеше сағатқа қалдырыңыз. Содан кейін сұйықтықты ағызып, өнімге 1:1 қатынасында бал қосыңыз. Мұқият араластырыңыз және 1 ас қасықтан таңертең және кешке қабылдап отырыңыз. 9-шы, бал қосылған алоэ. 500 грамм грек жаңғағын ұнтақтаңыз. Ет тартқыштан 1 апельсинді өткізіп, жаңғақтарды қосыңыз. Алоэ жапырақтарынан 100 мл шырынды сығып алыңыз. Оны қоспаға қосыңыз. Содан кейін 3 лимонның шырынын сығып, оларға 350 мл бал қосыңыз. Барлық тағамдарды мұқият араластырыңыз. Дайын өнімді тамақтанар алдында күніне 3 рет, 1 ас қасықтан жеп отырыңыз. Ал өнімді салқын жерде сақтаған дұрыс. 10-шы, лайм қосылған сарымсақ. 1 жаңа лаймды ыстық суда күйдіріп, 2 бөлікке кесіңіз. 4-5 түйір сарымсақты ұсақтап, 100 грамм балмен араластырыңыз. Алынған қоспаны шыны ыдыстың түбіне салыңыз. Лаймның жартысын үстіне қойып, екінші жартысынан шырынды сығып алыңыз. Үстіне 300 мл қайнаған суды құйыңыз. Қақпақты жабыңыз және 1 күн бойы тұндыруға қалдырыңыз. Содан кейін сүзіп алыңыз. Мұндай өнімді ұйықтар алдында 10 мл-ден ішіп отырыңыз. Осылайша иммунитетті нығайту үшін тек қана дұрыс тамақтану мен витаминдерді жеп отыру жеткілікті емес. Денсаулықты сақтау үшін 8 сағаттық ұйқы бірдей маңызды. Әрі үнемі спортпен шұғылдану иммундық жүйенің жұмысына жағымды әсер етеді. Сонымен қатар стресстер мен шамадан тыс жұмыстарды болдырмау керек. Сол кезде сіздің денеңіз сізге алғыс айтатын болады. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі шығарылым аяқталды. Роликті соңына дейін көргендерге, сондай-ақ арнаға тіркелгендерге ерекше алғыс білдіреміз. Бұл бейнені достарыңызбен және жақындарыңызбен бөлісіңіздер. Әрқашан ең пайдалы нәрселерден хабардар болу үшін арнамыздан алыстамаңыздар. Келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.